12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде сәті түскен сұхбат хабары. Халқымызда қызға 40 үйден тыю деген сөз бар. Мұның астарында үлкен философиялық тәрбиелік мән жатқандығына көп үңіле бермейміз. Дегенмен, бұл сөз бүгінде актуалдығын жоғалтты ма? Не себепті қыздарымызға қатысты әртүрлі дүниелер жиі қоғамда көрініс тауып жатады? Хабарымыздың бүгінгі санында біз осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Студиямыздың бүгінгі қонағымен танысып болыңыздар. Шолпы қыздар клубының мүшесі бүгін студиямызда Мендеева Зияш Боранбайқызы. Зияш Боранбайқызы, студиямызға қош келдіңіз. Кезінде өзіңіз осы клуб ашылғаннан бері мүшесі екенсіз. Сонымен қатар кезінде өзіңіз қызмет еткен оқу орнында Айқара көз деп аталатын қыздар клубында ашыпсыз. Мұның түбінің астарында әрине қыздарға нәзік жандыларымыз, өзіміздің болашақ аналарымызға үлкен тәрбие беру болып саналады. Қызға 40 үйден тыю деген сөз нені білдіреді жалпы? Бұл қазіргі таңда қаншалықты қолданыста? Қайырлы күн, керемет үлкен мағыналы тәрбиесі көп шараның бірі деп есептеймін. Жалпы қыз балаға, қызға 40 үйден тыю деген сөзінің астарында үлкен мән жатыр. Себебі өзіңіз білесіз, қазақ халқы ежелден қыз бала тәрбиесіне үлкен мән берген. Себебі қыз бала ол болашақ ана, шаңырақтың әсемдеушісі, яғни бала тәрбиесін дүниеге бала келіп, оны тәрбиелеп, оған үлкен барлық мүмкіндіктерін, бойындағы аналық қасиетін дарытатын жан деп есептеген. Сондықтан қыз бала тәрбиесі өте маңызды болғандықтан, қыз балаға үлкен ерекше мән берген. Жалпы Бауыржан Момышұлының келіні Зейнеп Ахметова өзінің «Бабалар аманаты» деген кітабында да айтады. Қыз балаға қазақ халқы ол текті халық болған, себебі ол қоныс қыз өріс деп солай бағалаған. Себебі қыз баланы үйде қонақ деп уақытша жүрген адам ол басқа біреудің әрі қарай басқа бір шаңыраққа келін болады. Сол уақытша жүрген адамды, қыз баланы ерекше мән берген. Себебі онда жаңағы төрде отырғызып, оған ерекше сондай құрмет көрсеткен. Сондықтан тәрбиені негізі отбасынан басталатыны баршамызға белгілі. Сондықтан қыз бала тәрбиесіне негізгі жауапты оның анасы болады. Сондықтан жалпы аналар қыз баланы кішкентай дүниеге келгеннен бастап, оған ізгілікті, үлкенге деген құрметті, тазалықты, жалпы қыз балаға қандай бойынан табылатын қасиеттер болу керек, соның бәрін кішкентай кезіне бастап үйретіп отыру керек. Сіз колледжде қызмет етті атқардыңыз, иә, бұған дейін Ақтөбе көлік байланыс және жаңа технологиялар колледжінде, қазір Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе университеті жанындағы колледжде қызмет етесіз. Енді мына нәрсеге жауап беріңізші, сіз жаңа бір сөзіңізде айттыңыз, қыз баланың тәрбиесіне таза ана жауап беру керек деп. Өкінішке орай бізде бір жағдай өтетін болса, колледж қабырғасында жүрген бір қыз аяғы ауыр болып қалса, немесе бір қиын жағдайға тап болатын болса, біз бірден колледж директорына сөгіш жариялап жатамыз, тіпті ол жұмысынан кетіп жатады. Бірақ бұл жерде тәрбие анадан бастау алу керек қой. Неге дәл осыны біз ұмыт қалдырамыз? Колледжде ол 6-7 сағатын ғана болуы мүмкін, ал қыздың қылығы түзде, оны бәрібір ана психолог ретінде бақылап отыру керек сияқты. Біз неге оқу орнына жауап тастаймыз бәрін? Жалпы бала тәрбиесіне, мен жаңа басында да айтып өткенмін, тәрбиенің бастауы отбасынан басталу керек. Жалпы колледж қабырғасында балалар
көбіне болатыны 5-6 сағат, мысалы. Ал сол тәуліктің көп деңгейін олар отбасында өткізеді. Сондықтан бұл жерде басқа сырт адамдарға ондай жауапкершілікті атқару, ондай жағдайларға басқа адамдар жауапты емес, отбасы жауапты болу керек деп есептеймін. Әрбір отбасында жалпы балаға бүткіл түсіндіріп айтса, ұқпайтын бала жоқ, бәрі түсінеді. Сондықтан отбасында анасы олардың кіммен бірге жүргенін, құрбылары қандай, олар жаңағы бос уақыттарында не немен айналысады, осының бәріне көңіл бөлу керек. Ал мұғалімдер, олар жалпы сабақ береді, сабақпен бірге тәрбиені қатар береді. Негізі, сіз білетін боларсыз, айтады ғой, тәрбие, оқудан бұрын тәрбие берілу керек деп. Енді мен жалпы ойлайым, білім саласында жүрген жауапты мамандардың бәрі көп уақытын тіпті өз баласынан да сол басқа балдардың тағдырына, олардың болашағына алаңдап, аянбай еңбек етіп жатыр. Сондықтан мұғалімдерді жалпы білім саласындағы адамдардың бәріне мен мынандай елеусіз күн түн демей барлық мүмкіндіктерін аянбай еңбек етіп жатқанын оны бағалау керек. Бірінші, олар басқа адамдарға жауапты болмай, өзінің отбасындағы балаға әкесі, апасы, отбасының барлық мүшелері оған алаңдаулы болу керек баланың тағдырына. Ана қызына жаман болсын демейді, барынша тәрбиелеуге тырысады әрине, бірақ бәрібір бір жерден сызат түсіп бір қателік кетіп жатыр, ол қай жерден қате кетіп жатыр деп ойлайсыз? Жалпы мен өзім ойлайым, қазіргі таңда енді бұрынғы мен салыстырғанда көп өзгерістер болып жатыр. Енді оның бәрі адамның біріншіден санасына байланысты. Енді барлығы да өз баласын жақсы болсын деп тәрбиелейді ғой. Енді бұл жерде мен ойлайым, мына ұлттық тәрбиеге ерекше мән беру керек деп. Біздің ұлттық салт-дәстүрімізді, әдет-ғұрпымызды, жалпы біздің бүткіл өзіміздің ұлттық тәрбиемізбен баланы кішкентай басына бастап, біз оны баулайтын болсақ, онда ешқандай кедергілер оған ешқандай кедергілерге жол қалмайды деп есептеймін. Себебі қазақ халқының әрбір салт-дәстүрінде, әрбір әдет-ғұрпының астарында үлкен тәрбиелік мән жатыр. Сондықтан ата-бабаларымыз бізге үлкен құнды дүниелерді мирас етіп қалдырған. Сондықтан қазіргі таңда отбасында да ата-аналар осы ұлттық құндылықтарды кеңінен насихаттап отырса деп сондай өзім ойлаймын. Айқара көз қыздар клубын ашқандағы басты мақсатыңыз не болды? Мен осыдан 2018 жылы 10 желтоқсанда бұрынғы қызмет еткен жерімде Ақтөбе коммуникация жаңа технологиялар колледжінде Айқара көз қыздар клубын аштым. Бұл клубтың мақсаты жалпы қыздарда мына ұлттық құндылықтарды қыз балалардың бойына дарыту, сонымен қатар қыз балаларды мына заманауи уақытқа байланысты оларда бос уақыт болмау керек. Қыз бала жалпы ол жан-жақты болу керек деп есептеймін. Сондықтан ол осындай мақсатта бізде түрлі ұйымдар, түрлі үйірмелер жұмыс істеді. Қазіргі таңда мен Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік жоғары университетінің жоғары колледжінде қызмет етемін. Біздің осы колледжде де түрлі тәрбиелік маңызды шаралар ұйымдастырылып жатыр. Енді менің жалпы өзімнің жоспарымда осы қыз балаларды ұлттық құндылықтарға тәрбиелеу идеясымен сырғалым деген клуб ашсам деген ойымда жүр. Енді көптеген игі жұмыстар атқарылып жатыр. Бұның тәрбиелік мәні зор деп есептеймін. Айқара көзден сырғалымның айырмашылығы неде болады? Айқара көзден сырғалымның айырмашылығы жалпы мен бұл атауды да таңдағанымда үлкен мән жатыр. Себебі бұл енді педагогика саласы болғаннан кейін бізде болашақ мұғалімдерді дайындаймыз. Сондықтан
осы сырғалым деген ат соған өте лайықтылау деп есептейм. Себебі сырға салу дегеннің өзінің астарында да үлкен тәрбиелік мән жатыр. Осыдан 10-15 жыл бұрын колледжге келетін оқушылар мен қазіргі оқушыларды салыстырудың қажеті жоқ, өйткені жер мен көктей. Қазір өте еркін, үш тілді толық меңгерген, еркін өздерінің ойын айта алатын. Яғни біздің тәрбие беру процесінде де үлкен өзгешелік болу керек. Біз креативті түрде өзгеше, әрине біздің этнопедагогика деп жатамыз, этнотәрбие деп жатамыз, оларды да ұштастыра отыра, біз заманауи жастарды тәрбиелеуіміз керек, әсіресе қыз балалардың тәрбиесіне көңіл бөлуіміз керек. Қандай тәрбие болу керек қазіргі заманда? Қазіргі заманда енді жаңа мен айтып атым, егер де мен осы жұмысты әрі қарай жалғастыратын болсам, қыз балаларға осы үйдің жалпы тәрбие бір-бірімен байланысып жатады, жаңа этнопедагогика деп айтып жатсыз. Енді бізде қазір түрлі ұйымдары жұмыс істейді, үйірмелер. Осы мен ойлайым, енді мысалы заманауи болғаннан кейін қыз балаларының бойында сән, сымбаттылық, сұлулық дегенде сондай болу керек. Сондықтан мен алдағы уақытта өзімнің жалпы жоспарымда бар, мына аспазшылармен жаңағы тағам дайындау мәзірінде, сосын жаңағы тағы да бір айта кететінім, қазір дегенде жаңағы заманауи түрлі ақпаратқа байланысты жаңағы ақпарат құралдары мамандарының ұйымдастыруымен кездесулер өткізсек деп солай ойлаймыз. Жалпы бос уақытымда мен қыз балалармен осы музейге, мұражайларға барып тұрамыз. Олардың жаңағы кейде қарап тұрсам, жаңағы барған кезде бір түрлі өте керемет әсер алады. Мұның өзі де қыз балалар, иә. Мысалы қыз балаларының ұлттық киімін алатын болсақ, оның да өзінің үлкен бір ерекшелігі бар. Сондықтан ойлаймын, жалпы бос уақыт болмау керек балада, жалпы сабақ болу керек, одан басқа үйірмелерге бару керек. Балада бос уақыт болмаса, ол өзіне үлкен қатты жауапкершілікті сезінеді. Яғни әсіресе қыз баланың бос уақыты болмау керек, ол пісіріп те, түсіріп те бәрін үлгеру керек, өзіміздің этнотәрбиені де білу керек деп отырсыз. Әрине, бұл сөзіңізге қосыламын. Дегенмен енді қасыңызда дәл осындай 15-16-17 жастағы қыз балалар үнемі табылады, ол колледжде дәл осы жастағы қыз балалар оқиды. Олардың өмірге деген көзқарасы қандай? Олардың арманы ана болу ма, жар болу ма, әлде карьера жасап, мансап қуып? Енді қазір дамыған елдердегідей біздің қыз балаларымыз тұрмысқа шығуға көп асыға қоймайды. Дамыған елдерде карьера жасап, белгілі бір мансапқа қолдарын жеткізіп, әлемді аралап, кейін ғана дәл осы жар болу процестерін ғана ұсынып отырады. Дәл осы қалай ойлайды қазір? Көзқарастары қандай өмірге деген? Жалпы енді әрбір адамның көзқарасы бірдей бола бермейді, ғой, әркімде әртүрлі көзқарастар болады. Бірақ та мен көбіне байқайтыным, мынандай қазақы тәрбиеде болған балаларда көзқарас өзгешелеу болады. Қандай мысалы? Қазақ тәрбие алған балалардың? Мысалы қазақы тәрбие алған балалардың бойына мен көбіне адамгершілік, үлкенге деген құрмет, қазір енді олардың саны күннен күнге өсіп келе жатыр деймін. Себебі мына балалар ақпарат арқылы өздеріне керекті құнды дүниелердің бәрін алып жатыр. Ал енді заманауи жағына келетін болсақ, негізімен ойлаймын, қазір біз әртүрлі тілді білуіміз керек деп ана тілімізді ұмытып баратырмыз. Ана тіл ол біздің басты өзіміздің мақтан тұтатын тіліміз. Тіліміз, дініміз, салт-дәстүріміз болған жерде бізде ұлттық құндылықтарымыз өте жоғары деңгейде болады. Қазақ деген ұлт болғаннан кейін ең бірінші орында өзінің халқына деген, өзінің мәдениетіне, тарихына, елінің мәдениеті мен тарихына деген сүйіспеншілік басым болу керек деп есептеймін. Өзге тілді білген дұрыс әрине, бірақ бірінші өз тіліне деген құрмет болу керек. Сұрағымызға қайта оралатын болса, қазіргі қыз балаларымыздың көзқарасы қандай? Ерте тұрмысқа шығып жар болғысы келе ме, әлде мансап қуғысы келе ме? Осыған тоқтаңызшы. Жалпы бұған тоқталатын болсақ, көбіне
мансап куып, жанағы, қалай деп айтсам болады, енді жалпы жастардың үмінті көп қой. Жастардың үмінті көп, болашақтан көп армандаған заттарына қол жеткізуді бірінші орынға қояды. Енді дей тұрғаным мен әркімнің тағдыры әртүрліғым. Егер де өздерінің мақсаттарын әркім әртүрлі ойлайды деп есептеймін жалпы. Бірақ дей тұрғаным мен бірінші орында отбасы болу керек деп есептеймін. Өзіңізге белгілі, қазір сіз болашақ педагог мамандар тәрбиелеп жатырсыз. Педагогтар ертеңгі біздің ұрпағымызды өсіретін, болашақ ұрпаққа тәрбие беретін, білім беретін жандар. Яғни бұларда біліммен қатар тәрбие қатар жүру керек. Қазіргі тәрбиеде кетіп жатқан оқулықтардың бірі осы білім саласында мықты білімді мұғалім болуы мүмкін, білім нәрін құя білуі мүмкін алдындағы шәкіртіне, бірақ білікті етіп тәрбиелей білмеуі мүмкін. Сондықтан ұсынылып отырған жоспар өте көп, яғни біз ол оқушыны білімді әрі білікті тәрбие бере алатындағы өсіруіміз керек. Қандай оқулықтар кетіп жатыр қазір білім саласында? Біз неден құр қалып жатырмыз? Өйткені тәрбиесіз берілген білім адамзаттың хас жауы деп неше ғасыр бұрын айтып кетті Омар Хайям, солай ғой? Иә. Әл-Фарабиді айтып кеткен, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың хас жауы деп. Иә, енді қазіргі білім саласында кетіп жатқан оқулықтар менің жалпы ойлауымша, мына балалар ақпараттық жүйеге көп, бәрі ашық, бәрі ақпараттық, иә. Ол ақпараттың ішінде керегі де бар, қажеттісі бар, қажетсіз де бар. Сондықтан тек қана қажетті дүниелерді ғана пайдалану керек деп есептеймін. Жалпы енді білім саласында жалпы кез келген мұғалім өзінің қызметін адал атқаратын болса, ол ешқандай оқулыққа жол бермеу керек. Енді қазіргі білім саласында мен ойымша енді мынандай аспас өзгерістер болғаны белгілі, дей тұрғанмен оны бірте-бірте түзеу керек деп есептеймін. Кемшіліксіз дүние болмайды ғой. Жалпы менің өзімнің тәрбиемде ең бірінші кез келген зат болсын, жақсы затты көре білу керек. Кемшілікті іздей берсең ол табыла береді. Ең бірінші мейірімділікпен, риясы сүйіспеншілікпен үлкен түсіністік болу керек деп есептеймін. Әр шаңырақта қазір бір түйір көп болса екі қыз дүниеге келуі мүмкін, иә? Өзіңіз білесіз, өйткені қазір көп балаларымыздың саны әрине демографиялық ахуал жақсарып келе жатыр соңғы уақытта. Дегенмен бұрынғыдай бір шаңырақта 5 қыз, 8 қыз, 10 балалы үй деп көп балалы үйлер өте көп болатын кеңес үкіметі кезінде. Қазір бір түйір, екі түйір қызын ата-ана қалай әлпештеп, алақанына салып өсіреді? Оған жоқ деген дүниені айта қоймайды. Яғни осы жоқ деген нәрсені айтпауды өзі тәрбиедегі кемшін тұстарға келіп соқтырады. Иә, сосын қазіргі кезде жалпы балалардың дегені болу керек деп көп ата-аналар шамалы оқулықтар жасап жатады. Себебі мен ойлаймын, балаға бірінші оның айтқан орындай беру міндетті емес, ол маңызды емес. Бірінші балаға әр заттың қадір қасиетін түсіндіре білу керек, жоқ болмай жатыр дегенді де түсіндіріп айтса, ол бала түсінеді деп есептеймін. Енді кез келген ата-ана қатарынан қалмасын деп барынша баласынан ешқандай аянбайды ғой. Дей тұрғанмен қазіргі жағдайда бұрынғы ата-бабаларымыздың ұстанып кеткен жолымен жүрген тиімді деп есептеймін. Бірақ қазір геосаяси жағдай өзіңізге белгілі, барлық жерде шекара ашылды. Біз заманауи да тәрбие беруіміз керек, біз заманнан қалмауымыз керек. Мұны да ұмытпауымыз керек. Иә, енді заманнан қалмауымыз керек деген ол да дұрыс шығар. Негізі бұрынғы тәрбие мен қазіргі тәрбиені ұштастырып отыру керек деп есептеймін. Бір жақты болуға болмайды әрине. Заман ағымынан да қалып қоюға болмайды. Дей тұрғанмен әрбір заттың бай үлкен еңбекпен келетінін
үлкен оған үлкен жанағы мүмкіндіктердің бәрі бірден бола бермейтін балаға да ескеріп отыру керек. Балаға жалпы сонымен қатар отбасында ата-аналар жаңа бір оқ-оқтарды деп айтып атсыз ғо. Мысалы, мен ойлайым, ата-аналардың көбісі таңертеңнен кешке шейін жұмыста болады. Бала үйде өзі қалады, ол немен айналысып жатқанын біз тағы білмейміз. Сондықтан балаларға мынандай бос уақыт болмау керек. Көп жауапкершілікті жүктеп үйрету керек деп есептеймін. Бала ата-ананың қадір қасиетін сол ерте кезден біле білген дұрыс, бар кезінде бағалап, бар кезінде түсінгені дұрыс деп ойлаймын. Бүгінгі қыз бала болашақ жар, болашақ ана. Біз осы жар болуға, ана болуға шаңырақта тәрбиелей алып отырмыз ба? Өйткені айтып отырғанда алақанына салып отырған бір түйір, екі түйір қызын көп жұмыс жасатпауға тырысамыз. Үйде барлығы да техника, шуықта қазір қажеті жоқ. Полу жартылай фабрикаттар сатып алып жейтіні көбіне балалардың. Ал бірақ бәрбір ертең бір шаңыраққа келін болып баратын қыз баланы біз дайын қылып жіберуіміз керек қой. Иә, өте орынды дұрыс айтасыз. Жалпы мен ойлайым, дайын затқа баланы үйретпеу керек. Балаға мысалы қол өнермен айналысып, немесе жаңағы тамақ пісіруді үйретіп, тазалыққа мән беріп, баланы кішкентайынан солай үйретіп отырған дұрыс деп есептеймін. Сонда ол жаңағы өзіне де өте көп пайдалы заттарды үйрене алады. Туыстық қарым-қатынас қазіргі таңда үзілер алдында тұр, иә? Ал туыстық қарым-қатынасты өте жақындататын да көбінде бұл әйелге байланысты. Егер шаңырағында өзінің отбасында қонақ күтпейтін болса, анасы үйге қонақ келмейтін болса, қыз бала соны көріп өскеннен кейін бұл қалыпты жағдай деп өседі. Ал қонақ жай қылып қалай тәрбиелейміз қыздарымызды? Ол айна ғой. Біз шақырсақ, ол да болашақта өзінің шаңырағында қонақ шақыратын, туыстық қарым-қатынаста берік ұстанымда болатын бала болады. Жалпы қазақ халқында айтады ғой, қонақ құт, қонақ келсе ырсын көбейеді, береке болады деп. Жалпы қазақ қонағын, жалпы тарихта айтады ғой, қазақ халқы қонақ жай халық деп. Сондықтан қонақ келсе енді басқа ұлттармен салыстырып қарағанда қазақ халқы өзінің кең пейіл, дарқан көңілімен сол келген қонақты құрметтеп, оған бүткіл жағдай жасап қарсы алады. Енді осы қонақ келгенді өте оның жаңағы үлкен мәні бар екенін балаға айтып отыру керек, балаға оны ұғындыра білу керек. Іс жүзінде көрсетіп отыру керек, иә? Тек қана жалпы сөзбен емес, іспен үлгілі болу керек деп есептеймін. Қай жағдайда болсақ та біз балаға сөзден гөрі іспен өзіміздің тәжірибемізде көрсете білетін болсақ, бала оны 100% толықтай қабылдай алады деп есептеймін. Өзіміздің ұлттық тәрбиедегі біз айтып отырған шолпы, сіз айтқан сырғал, бұлардың барлығын түптер күнде үлкен мән жатыр, иә? Шолпы таққан қыз қалай жүреді? Ол әдемі жүреді, иә? Бірақ біздің қыздарымыз қазір шолпы тақпайды. Енді жалпы мен өз пікірімде бір жағынан ойлайым, біз мына тәуелсіздік алғаннан кейін бізге ұлттық бұрынғы құндылықтарымыздың бәрі қайтадан келіп жанданып жатыр дейміз. Себебі сіз қарайтын болсаңыз, қазір біздің ұлттық киімдеріміз сәні жағынан да бірнеше елдерге, қазақ халқының жалпы ұлттық киімдеріне көптеген елдер үлкен сүйіспеншілікпен қарайды. Ол ою өрнектердің мысалы өзінің да үлкен ойып алар орны ерекше. Оның әр қайсының өзіндік мағынасы бар. Ою өрнекті мысалы алып қарайтын болсақ, онда үлкен мән мағына жатыр. Сол арқылы мысалы жағдайларын, тұрмыс тіршілігін түсіне білген деп есептеймін. Сондықтан жалпы бұған келіп тоқталатын болсақ, енді қазіргі заманауи тұрғыда бізде сән жағынан ұлттық киімдеріміз, қайтадан шаш сәні жағынан алатын болсақ, шолпы
на таққан кезде адамның жалпы дене бітімі өте әдемі болады. Денені тік, әдемі ұстап жүру керек. Бір сондай тепе-теңдікте болған. Сондықтан мен ойлайым, кім біздің өзіміздің ұлттық тарихымызды, мәдениетімізді білет, ол адам оның барлығын жақсы ескереді деп есептеймін. Енді қазір бұл әсемдік жағынан да, әрлеу жағынан да өте үлкен үлесім табады. Себебі бұндай құндылықтар тек қана қазақ халқында бар. Басқа халықтарда мен өте кездестіріп көргенім жоқ. Сондықтан мен жалпы өзімнің қазақ халқының қызы болып, қазақ халқының ұлты үшін ол маған үлкен мақтаныш деп есептеймін. Зияш Боранбайқызы, алдағы уақытта қазақ қызын қалай көріңіз келеді? Әрине, ол білімді, оқыған, тоқыған, үш тілді терең меңгерген, кез келген, үш тілді өз аздық етуі мүмкін. Тіпті жеті тілді, он тілді меңгерсін. Бірақ қандай болу керек қазақ қызы? Бәрібір айналып келгенде ол болашақ ана, болашақ жар. Мүмкін біздің көзқарасымыз дұрыс емес шығар. Қыз баланы болашақта мен өзіміздің, мысалы, мен бала тәрбиесінде көптеген жалпы өзімнің мықты халықтың көңілінен көп шығып жүрген, мысалы, Димаш Құдайбергенді алуыма болады. Соншама әлемді аузына қаратса да, ең бірінші өзінің осы қазақ халқына сай ұлттық, оның ата-анасының берген тәрбиесін, олар әдет ғұрыпты, үлкенді құрметтеу дегенді бойына сіңіріп тәрбиелеген бала, ол бар уақытта да кез келген жағдайда үлкен биіктерден көріне білет деп есептеймін. Сондықтан енді мен ойлаймын, алдағы уақытта біздің қыз балаларымыз өзінің жаңағы ұлттық тәрбиесін бойына сіңіріп, тек қана осы өздерін жан-жақты жетілдіріп, бірнеше тілді меңгеріп, жаңағыдай әлемдік деңгейде биіктерден көріне берсе, жалпы ойлаймын, отбасында ұлттық осындай патриоттық тәрбие берілу керек деп есептеймін. Сол кезде ұлттың өзі де өзінің ұлт екенін мынандай биік деңгейлерден көрсете алады деп есептеймін. Жалпы айтайын деп отырғаным, қыз балаларға болашақ ана, болашақ жар болу үшін көптеген тек қана мектеп, колледждерде емес, басқа да қосымша үйірмелер ашылса деп. Себебі осы шолпы клубының өзінің жалпы келу идеясы 2012 жылы ашылған болатын. Біз жалпы ойластырған, біз алдағы уақытта осындай біздің ұлттық қазақ халқының қыздарын жақсы тәрбиеге баулу мақсатында көптеген осындай игі жұмыстар атқарсақ деген. Бізде қазір осы шолпы қоғамдық қорында көптеген әртүрлі саланы мамандары қызмет атқарады. Олардың жаңа күн-түн демей осы бала тәрбиесіне үлкен аянбай еңбек етіп келе жатыр. Осы күні кеше ғана шолпы қоғамдық қорының бірінші облыстық конференциясы өтті. Бұл конференцияда көптеген игі істердің атқарылғаны, жалпы оның біз нәтижесін байқадықта, енді алдағы уақытта ойлаймын, осы жұмыстар кеңінен атқарылса деп тағы да. Сондықтан біз осы бала тәрбиесіне үлкен мән беріп, үлкен осындай ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу мақсатында көп жұмыстар атқарылса деймін. Аналар, мысалы, аналар үйірмесі, мысалы, анаға тағзым деп айтып жатамыз ғой енді. Сондықтан ойлаймын енді жастарымыз осының бәрін меңгеріп кете алады деп. Дұрыс айтасыз, бүгінгі қыз бала, бүгінгі бойжеткен,
ертеңгі ана. Осын ұмытпауымыз керек, өйткені ана бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді. Көп нәрсе әйел адамның қолында екен, оның парасаттылығында екендігін біз ұмытпауымыз керек. Олай болса, әңгімеңізге рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Студиямызда қонақта болған Шолпы қыздар клубының мүшесі Мендеева Зияш Боранбайқызы болған еді. Мен өздеріңізбен қоштасамын, эфирде жүздескенше сау болыңыздар.